Дейсің, Айгүл? А? Мына кісінің взглядынан қорқып қалдым уже. Менің взглядым милый ғой. Жоқ, милый болғанда взгляд емес, андай уже бүйтіп қарайды ғой уже сол моментте. Алдындағы эфирден келіп тұрсың. Көгеріп қалыпты қолың. Енді енді қалай көресің? Біреу примерно бүйтіп ұстаған ғой. Мен ана эфирде Аидамен бүйтіп қырылып жүреміз ғой, біріміздің сияқты содан көгеріп қалған жоқ. Тамақ. Бешбармақ Третий қой, у вас идет с бешбармақ. Курицей, том ям, кола зеро 0,25. А давай необычный. Нанды да қолдан Рис с жай аламыз. морепродуктами, Қалай? кола обычный, Нанды да қолдан. Рамен с говядиной, запеченный краб и фри. Еще одну колу. Қарап жатқанмын, кім звондап жатыр? Просто посмотри. Сондай болып жатыр ғой видеомыздың бәрі почему. Айгүл, сізден де сұрайын. Сіз үшін ең ерекше, есіңізде қалған, өзіңізге келген үміткер кім? Камерамды сүртіп түсірсең болады ғой. Иә. Асыл жаман үміткер келген жоқ қой. Сол болғанда сол деп айтатын едім. Гүлжан болып қала береді енді. Дәурен, иә. Одан кейін сіз үшін топ 3 қатысушы, топ үштік айттыңыз ба? Айттым ғой. А, иә, все. Онда сол үміткерді сұрайын дегенмін ғой, тағы сұрамай. Визуализация деп жатыр ар жақта енді. Көріп жатыр қалай. Жагдича деп айтсаңшы. Не қылып айтып жатсыз? А, жоқ, ана индийский неде есіме түсіп кетті, соны көрсетші деп жатыр да, бүйтіп тағы көрсетіп отырмын ғой. Ешкім сұраған жоқ, өзім көрсетіп. Мені подстава қылып жіберу керек. Индийский киінген Индийский кездеріңіз. емес, жоқ, бұл келін болсам қалай болады екен деп орамал. Үндістанға.